көріп тұрғандай, бұл жерде обнова болды, достар. I might be slow, but I can sure make it snow. Бүгіннен бастап Бравл Старс ол Бравл Пасс, достар, міне көріп тұрғандарыңыздай Бравл Старс, Бравл Пасс. Және де, достар, бүгін қатысты емес, жай ғана ойын болды. Және де Bulldozer! Oh, you got destroyed! Charge! Бұл боец готов. Charge! Эти успели. Oh, that's gotta hurt! Nice headshot! Brawn and beauty. Звездный кольтты мен сатып алдым гемға. Sorry, noob. Бандит кольтты стрелок Стар Поинтқа сатып алдым. Watch out, here I come. Кольт кольт болып қала береді. Солай сияқты. Check out my gun. Too pretty for pain. Мен ойнайын ба? Жарайды, қоя береді. Бүгін столкновение, горячая зона ойнап көрейік. Горячая зона деген ол да қиын ойын бір кіттай. We can do Ойын, достар. Көру керек. Ал. Әне көрдіңіздер, картинкада басқа анау Time to Джон get Рико. constructive. Қалай екенін әлі достар. Захватывать етуіміз керек центрді. А, ноғықтан шықты. Great spot. Ол да бізге подзарядка береді. Пока бізде 3% көп олардікінен. Е, кет, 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 давай де. Давай, захватывать етсеңдерші. Біз оларды өтуіміз керек қой, аналарды I'm in the lead. Кет, кетіңдер. Охо, біз захват. Е, е, кет салмаған емес. Кет, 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 анау, анау, неше істеп қойыпты ғой. Эх, хитрец. Кет, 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 наглец. Ай, дәймен. Дәймен. Так, достар, біз жалғастырамыз. Where will I put my friend? Достар, сүттен кейін маған жиырма сүт сүтті. Достар, мен сервактан шығарып көріп отырғандарыңыздай Маруся. Сіздерге, достар, Бравл Пассты дұрыстап түсіндірейін. Мына заданиялар бар. Жаңа боец Гейлдің скині да бар екен. Ол торговец Гейл. Тағы да көп нәрселер бар, достар. Мысалы, сіздерге көрсетемін. Жаңа скин бұл коварный Мортис. Содан кейін тропический спраут. Түрін қараңыздар, достар. Мощный, сочный. Ароматный деген бір түрлі кетті. Егер алый волшебник Барли, темный рыцарь здесь, а енді олар добавить етілмепті. Тағы да, достар, Джиннің бір скинін добавить еткен, содан кейін Риконың скині бар бір. Sorry. This one's on the house. Волшебник Барлидің, Барлидің гаджеті бар, достар, содан кейін менде қазір. This one's on the house. Барли разбивает бутылку липкой смеси, оставляя лужу, которая замедляет всех наступивших в нее врагов. Зарядов на матч 3. Достар, енді сіздерге айтайын, ол өзінің астына, өз тұрған жеріне, енді өзінің уын лақтыра алады ортасына. Сондай гаджет, гаджеттен басқа тағы да, достар, звездный сила бар. Сіздерге бұны енді айттым. Достар, сіздерге көп рахмет, сіздер 35 подписчик жинап бердіңіздер. Содан кейін осы видеоға 40, кешегі 7 бөлімге 40 просмотр және де 10 мың жинадыңыздар. Ал, достар, егер осы видеоға 37 Подписчик, 80 просмотр және де 30 лайк жиналса, келесі бөлімі шығатын болады. Осы барлығы сіздерде. Кейбіреулер айтады, менің каналым іріп кеткен, подписчик аз деп. Достар, енді сіздер басын қойып жатсыздар. Егер мені жақсы көрмейтіндер де бар, сіздерге сіздерден өтінемін, лайк басып арнаға тіркеліп кетіңіздерші. Бұл маған сіздер просто басасыздар болды, ал маған бұл өте маған керек. Так, достар, енді біз қазір столкновение ойнайтын боламыз, бірақ та столкновениеде сет ұстамайын деп тұр ғой, иә. Так. Ой, ойнап ойнап көрейін дегенім. Так, осы стол скриншоттап алдым мен, достар, қоспаңыздар. Қоспаңыздар. Подругаңды кешір, подругаңды өлтіріп жіберемін. Достар, енді өмір осындай ғой. Максимально здоровый. Еху! Сеть, красавчик! Айбай! Өлтір! Подругаңды өлтір! Қарнызын. Ош, лох. Лох екен ғой, ол таза лох. Енді топ команда, иә? Кетші! Ай, біз шоқ болып жүргенде заманнан қалдық. Точно заманнан қалдық. Анада қанша 10 банка менің досым бүгін заманнан қалдық. Так, тик. Ай, блин, сет ұстамайды, сет ұстамайды, сет ұстамайды. Не, достар, біз ұттық. Көріп отырғандарыңыздай. Ұстамайтын достар, және де кішкене қалды, достар, боға. Мына бір әдемі байық. Раз, два, раз, два, раз, два, три, четыре, раз. Ах, достар, ничего. 19 сағат дейді. Ничего. Әлі тик бар, достар, 8 бит бар маған әлі. Эмз бар, эмз деген. Так, енді бізде боецтар көп. Өте көп. Бірінші мен мынаны тест етіп көрейін, достар, испытать етіп. Звездный код бәрі бірдей, достар. Достар, келесі серия қызық бол, келесі бөлім қызық болуы мүмкін. Қызық қызық қылып түсірем деп ойлаймын. Опа, болды. Опа, опа, опа. Екі қачық қосылды, бір қосылды, екі қачық қосылды, бір қосылды. Екі қачық қосылды, бір қосылды. О, ұрлап алдық. Ха-ха-ха, лузер. Достар, осы барлығының көздегені Эль Примо. Барлығының көздегенше центр ғой. Сондықтан центрге сіздер бармауларыңыз керек. Бұл менің өзімнің айтқаным. Сосын ұтыласыздар, куколанып тұрасыз. Центрге ешқашан да бармаңыздар. Ұстап отырсаңыздар болды. Правильный вариант, мына жерде отыл. Үш команда, үш команда. Пипа! Осыны Эль Примо айтады. Шығе! Ұстауын екен. Кетті, құры. Заманнан қалған екен. Ультамды бекер құрттым. Ультамды бекер құрттым. Ультамды бекер құрттым. Кет, құры. Лох. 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 Черт, черт, сен чертсың. Беріп тұрып қой, өлтір деп. Мынаны қалай ұрасың енді? Өлтір ал. Қарап отыр. Қарап отырыңыздар, достар, өліп қалады. Щегол. Run and Ойбай, нашли, ничего. Айбай, мен де үшінші орын, достар, ничего. Сосын, достар, біз безумический уровеньде өтетін боламыз. Бой с боссындағы не? Настоящий бой с боссом. Мен безумияға келдім негізі, достар. Обычный, сложный, эксперт, содан кейін мастер деген уровень бар. Сол уровеньдерді өтіп, сіз безумияға келесіздер. Басты кортпен ұтуым мүмкін, бірақ та, достар, мынау жаман. Бірінші, достар, робот эпический айналады, содан кейін мифический айналады. Вообще, адам жету, вообще мынаны өлтіріп қиын. Сосын мынаны лучше командамен ұта аласыздар. Бұған білмеймін қандай команда керек екенін. Бірақ та Білмеймін. Лузер. Достар, ана робот қалай. Достар, мынаны тез-тез өлтіріп тастамасаңыздар болмайды. Мынау өте опасный. Спасибо. Ай, достар! Әрең дегенде өлдім. Ашуланды. Достар, мынаны тез-тез өлтіріп тастамасаңыздар болмайды. Кешіріңіздер. Так. Эпический мифический достар, ол эпический робот болады. Қатты ашуланатын болады бұл робот. Содан кейін ярость алады. Не көріп жатқандарыңыздай, голос начинает злиться. Бір бәле де бір бәле. Төрт, үш, болды, достар, басталды. Кетсеңдер, босс злится. Вот, достар, басталды кәдімгі. Так. Давай, өлші, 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 өлші. Өлтірді мынау мені. Точно, ақылымнан адасам дедім. Көріп отырғандарыңыздай, достар, безумический уровеньді не істеу қиын. Болды, мынау капец. Айттым ғой. Это вообще невозможно, достар. Бұны өту невозможно. Сіздер көріп отырсыздар. Ал, Бравл Пасс обнова болды бүгін, достар. Содан кейін көп ойын, квесттарды айтуды ұмытып кеттім. Квесттарды ойнаңыздар, достар. Ол сіздерге керек болады. Одиночное столкновение, тағы да Джессимен ойнауларыңызға болады. Захват кристалды. Кейін сіздерге в режиме исцели 30 мың единицаны Покомен. Поко болады, достар, Покомен. Осыны, осы не оңай задание болуы мүмкін, бірақ та оңай дегенде қиын болуы да мүмкін. Әйтеуір білмеймін, достар. Істеп көріңіздер. Ал, сіздермен болған мен Бируха KZ. Сау болыңыздар, достар.